Тұрғындар толғандырған сұрақтарын қой алды. Оған қаламызда алғаш рет орын алған заң керуені акциясы себеп болды. Шараға прокурорлар мен өзге де сала мамандары қатысты. Олар халық үшін ыңғайлы нысан, өнер сарайында қоғамдық қабылдау жүргізді. Өткізіліп жатқан заң керуені акциясы азаматтардың күрделі мәселелердің жаңа қырынан және ресми кедергілерсіз қарауға мүмкіндік береді. Қойылған міндеттерді іске асыру үшін біз облыстық мемлекеттік және қорғау органдарының өкілдерін қатысуын қамтамасыз еттік. Олардың құзыретінде денсаулық сақтау, білім беру, әлеуметтік қорғау, еңбек және халықтық қауіпсіздігіне қатысты мәселелер кіреді. Осылайша жиналған халық үстел басына жайғасқан мамандарға жүгінді. Уақыт өте келе келушілердің қатары көбейе түсті. Қыркүйек айының басында көп балалы ана Алла Жүсіпова интернет алаяқтардың құрығына ілігіпті. Бәз біреулер жерлесіміздің атына кетпектей 2 миллион теңге несие рәсімдеген. Ольска кірген ақша алуға 500 мың. Өзім удостоверениемді бәрін заяқ өзім бердім. И мошенниктер оформили бәрін, алты банк кіргізіп сады, мені оформили кредит, ақшам 2 миллионға. Жусан ғана үш айға түспейміз деді, қалғаны көреміз деді. Сосын вот келіп тұрмын бұнында. Бұл оқиғаны жапа шегуші прокурорға жеткізді. Жалпы аталмыш акция барысында 30-ға жуық қала тұрғыны мүгедектігі бойынша жәрдемақылар, сапалы медициналық қызметтер, тұрғын үй коммуналдық шаруашылық, қылмыстық істер төңірегінде толғандырып жүрген сауалдарын прокурорларға тікелей қоюға мүмкіндік алды. Айта кету керек, қоғамдық тыңдаулардың басты мақсаты заңнамаларды түсіндіру, азаматтардың құқықтық мәдениет деңгейін арттыру, көкейкесті проблемаларды шешуге жәрдемдесу.